Ассаламалейкум ағайын. Басымыз аманда, деніміз сауда кездесіп отырмыз деген үмітпен сіздерге бейне шығарманың екінші жартысын ұсынуға рұқсат етіңіздер. Естеріңізге салсақ, бейне шығарманың басын Алғазы Ақсақалдың жеке қожалығынан Саумал үшіден бастадық. Сол жерде жігіттер саяхатымыздың жартысын бізге Көлсай көлінде жалғастыруды ұсыныс жасады. Біз келісіп, сол жерден өзімізге және сіздерге келесі материал бейне таспаға бастық. Енді жаңа сіздер айтып кеттіңіздер ма, Шарын шатқалы деп, Қайынды, Көлсай. Енді соның біреусіне барып келсек, қайсысынан ыңғайлы болады барып келгенге? Енді осы тау аралап кететін болсақ, жолда Орта Меркі, Кіші Меркі деген таулар бар. Соны көріп қайтам десеңіздер, онда Көлсай жақын. Көлсайға барып қайтайық онда. Көлсайға барып қайтайық онда. Дұрыс аға. Онда жолға шығайық. Құрметті достар, мені көріп отырсыздар. Біз енді мына жерде мына темір тұлпармен Көлсайға қарай аттанайық деп жатырмыз. Командамыз уже ішінде отыр. Так, енді мына жерде бір сауал осындай. Азамат, мына Көлсайға дейін қанша шақырым болады? Негізі ыңғайлы жерлер бар ма? Мен жалпы естігем, сіздер осы Көлсайға дейін алып баратын қызметі бар деп, осы жерден шығатын. Сол туралы кішкене түсіндіріп жібересіз ба? Егер ол ары қашықтықпен айтатын болсақ, егер бізде таңдағандай Көлсайға тура барамыз дейтін болсақ, онда бізде төте жол бар. Ол төте жолмен кетіп баратқан кезде мына Мойнақсықтың бесі бар. Бес төбе бар. Оны көремдеушілер өте кетіп баратып көруге болады. Одан кейін Кіші Меркі деген бар. Орта Меркі бар. Шет Меркі, Тоғызбұлақтан кейін ар жағында Жалаңаш, Жалаңаштан кейін Қарабұлақ, Қарабұлақтан кейін Саты. Сол Сатыдан кейін арғы бізде Көлсайдың шақырым 80 шақырымдай болады. Егер машинамен баратын болсақ, онда 1,5 сағат уақыт. Онда ерсін сен осында қаласың ғой, иә? Біз онда Алла қаласа сапарға шығайық, онда жақсы онда. Бағымызға қарай біздің саяхатымыз Орта Меркі, Шет Меркі жерімен өтетін болды. 10 рет естігенше бір рет көру керек демекші, Құдай қаласа енді өз көзімізбен көретін болдық. Саты ауылынан асып өткен жерден шекара басталды. Шынайы тапанша мен автоматпен қаруланған шекарашы киімін киген әскери адамдар жеке куәлігіңіз болмаса еш қалжыңсыз айыппұл төлететінін білдік.
Келесі мәселе, Көлсайға кіретін жерде бізден қанша күн болатынымызбен қызыққан қызметкерлер кіру бағасын қанша күн қонсаңыз сонша күнге төлейтінін айтты. Бұл да бір күтпеген жағдай болды. Несін айтасыз? Заңның аты заң, бәрімізге бірдей деген сеніммен қойған талабына келісіп, қасиетті көл табалдырығын аттап өттік. Көлсайға жақындаған сайын қазақ үйлер, палатка, ас ішетін орындар, автотұрақтар көріне бастады. Қазағымның кең даласындағы үлкен тойға келгендей болдық. Жан-жағымызда толған көліктер тұрақты әрең тауып, орналасып, жүрек жалғап, содан кейін көлге түсуге бел будық. Қалай демалып отырсыздар? Бүгін Көлсайға келіп біз демалып отырмыз. Керемет, жақсы, тамаша демалыс болып жатыр. Табиғат аясында сондай бір керемет жерде отырмыз Көлсайда. Өте ұнады. Қанша рет келсек те Көлсайдың табиғатына тамсанамыз. Рахмет барлығыңызға. Өте керемет отырмыз. Сіз не дейсіз? Өте керемет. Аман-есен осы жаққа жеткізген азаматқа рахмет. Аман-есен қайтадан ауылымызға жетсек, керемет тамаша демалыс болды. Сіздердің арқыларыңызда мен де демалып қалдым. Жақсы демалыс. Көлсай ұлттық паркінде қасқыр, аю, таутеке, түлкі, қабан, қар барысы, марал, киін, жыртқыш құстардың бірнеше түрлері, жабайы қаз үйректері мекен етеді. Қызыл кітапқа енген шөп гүлдері өсетінін де білдік. Көлсай көлі үшке бөлінеді. Жоғарғы Көлсай, ортаңғы Көлсай, төменгі Көлсай. Төменгі Көлсайдың ұзындығы 1520 метр болса, тереңдігі 40 метр. Ортаңғы Көлсай теңіз деңгейінен 2280 метр биікте орналасқан. Ұзындығы 1180 метр, ені 298 метр болса, тереңдігі 57 метр. Жоғарғы Көлсай теңіз деңгейінен 2650 метр биікте орналасқан. Ұзындығы 580 метр, ені 190 метр болса, тереңдігі 24 метр. Үшеуінде аралап шығуға мүмкіндік болмады. Сол себептен төменгі Көлсаймен шектелдік. Көлге серуенге шықпақ болса, катамаран қайық бар. Егер өзіңіз жүргізе алмасаңыз, су көлігін сізге көмекке белгілі ақылға қызметкер беріледі. Бірақ біз көмектен бас тартып, тәуекел етіп, су бетте өзіміз шықтық. Қайық серуеніне шығар болсаңыз 6000 теңге 1 сағатқа төлеп, өзіңіздің кезегіңізді күтіп, қайыққа отыру мүмкіншілігін аласыз. Көлдің бір шетінен екінші шетіне дейін 1,5 сағат уақыт алды. Салқын мөлдір су көмек бергендей, арғы жағы мен бергі жағын еш қиындықсыз есіп өттік. Еске салатын болсақ, ауа райы қолайсыз кезде жауын, жел болғанда көлге қайық катамаранмен шығуға рұқсат жоқ. Су желетін берсе де қауіп жоғары. Шәмші атамыздың әнінде айтқандай, мен есейін, сен еспе деп қайық еспесін жеңіл ырғақпен әуен ритмімен кетті. Бір мезгілде әйгілі ән
Көлсай туралы жазылмады ма деген ой келді. Есіп көрейінші деген көмекшілерге де тыйым салмадық. Ұшқыр қиял кет алыс, бұйырмашы айыпқа. Самал болып толғандырған айдын шалқар көл беті, сәуле мені ойландырған сенің жарқын келбеті. Сәуле мені ойландырған сенің жарқын келбеті. Көлдің жүзін нұрландырып тұрма сенің дидарың. Сол бейнеңді тұрған күліп су бетіне қимадым. Ескегіңді берші маған, мен есейін сен еспе. Су күлкісі сылдырлаған сенің күлкің емес пе? Су күлкісі сылдырлаған сенің күлкің емес пе? Ашылғандай айдын көлде үлкен өмір есігі. Су бетінде қайық бейне махаббаттың бесігі. Жылжы қайық осы көлде жыр толтыршы жаныма. Махаббаттың бесігінде тербелейік тағы да. Жылжы қайық осы көлде жыр толтыршы жаныма. Махаббаттың бесігінде тербелейік тағы да. Махаббаттың Так, осымен Көлсай өзеніне, көліне саяхатымыз аяқталды. Енді үйге қайтамыз, Құдай қаласа. Міне мына жерде Көлсай көлінен ағып жатқан Көлсай өзені. Өте судың өзі дәмді, ішсең де болады. Таулары өте жақсы демалып қайттық. Адамдар келіп жатыр, келіп демалсаңдар болады. Тауларды көрсеңдер болады, өзенді көрсең болады. Көз тоймайды. Демалыс аласың. Бәрі витамин, мидың витамині. Ажеке, тағы да бір сұрақ бар еді. Ана жерде біз жаңа түсіп келе жатқан кезде Көлсайдан біз жаңа нелерді көрдік, палаткалар демалатын. Ол жер ақылы ма, ақысыз ба, соны сұрайық деп едік негізі. Ол бер жағында қазақ үйлер тұр, олар ақылы болады. Ар жағында судың ар жағында палатка құрсаң, ол ақылы емес. Өзің келіп палатканы құрып, демалып жатсаң да болады. Ақысыз. Өзің затыңды алып келесің, ішесің, жейсің, демаласың, қуанасың, бір-екі күн. Ол бәрі жақсы. Ақыл тоқа кіребесе төлейсің, қалған төлемейсің. Демалып жатсаң болады. Рахмет үлкен. Әр сапардың өз мәресі бар. Міне біз де үйге қарай бет алдық. Соңында айтарым, көл табиғаты керемет. Барып көретін адам болса ойланбай-ақ шықсын. Өте тамаша уақыт өткізесіздер. Адамдар қарым-қатынастары жақсы, сатушылар сыпайы. Көңілге қатты батқаны қоқыс мәселесі. Демалушы туристерге айтарым, қоқысты өзімен бірге ала кеткен жөн. Өйткені бұл жерге қоқыс тастауға мүлдем болмайды. Сіздермен бірге Көлсайды тамашалаған Тимур Ботабеков нұрлы күндерде кездестіруге нәсіп етсін. Ал енді біз азаматқа дәстүрге айналған сұрақ қойдық. Қай жаққа алып барасың енді?
бірінші Көлсай. енді ала бұйырса жаңағы Көлсайды көрдіңіздер. Енді мына жақта шарым бар. Малы каньон дейді ғой. Сол жаққа алып барамыз. Сосын кейін тұзды батпақты көл бар. Міне жер. Өзім бардым, басқаларға да баруға кеңес беремін. Болды, келесі жолы енді сол тұзды бастауда Құдай қаласа кездесеміз. Болды. Жақсы. Жолдарыңыз болсын, аман есен жетіңіздер. Аумин айтқаныңыз.